12 жасқа толған балаларға арналған. Көз шағлар ажарып ақ күмістей, ар болса сүйгенім ақ жүністей. Нас қылығы тіл мінез еркелігі, болса ғажап шырқын ай таңғы түстей. Шөл сөтек жіберші асыл барма, малы қаясында жасыл барма. Әй сүйіншіге өлінген шашып жүрімі, жүрекенсін аралаймын сен іздеп аралдағанда, қорлан өскен соғамын аралдаған. Шыға келер екенсің қайраған, жарық жұлдыз туғандай таң алдында. Жөн сілтеп жіберші асыл қырба, маулы қаясында жасыл қырба. Шашып жүрмін, жүрекенсің қай жерде жүрекенсің. Есің алып еді тер таянбай, болса қыз жібек баяндайна. Құшағыңда барман не мұндай жардан, ұйықтап мәңгі кетсең не оянбайя. Жүн сілтеп жіберші асыл барба, маулы қаясында жасыл барба. Әй сүйіншіге өлінген шашып жүрмін, жүрекенсің қай жерде жүрекенсің. Шашып жүрмін, жүрекенсің қай жерде жүрекенсің. Сүйіншіге бөлінген шашып жүрмін, жүрекенсің қай жерде жүрекенсің. Ассалому алейкум, ардақты алаш жұрты, қадірменді қазақ елі назарларыңызда. Маңғыстау телеарнасындағы қазақ ақын сазгерлерінің әндерін насихаттауға арналған сөзбен саз бағдарламасы. Құрметті телекөрермендер, біз бүгінгі сөзбен саз бағдарламасының кезекті санын Қостанай облысындағы Қостанай қаласындағы Қостанай телеарнасында бастап отырмыз. Ендеше бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Республикаға танымал, қазаққа белгілі тұлға, әнші, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қызметкері Қалибек Дербісәлин аға. Студия, қош келдіңіз Қалибек аға. Рахмет. Қалибек Дербісәлин, әнші сазгер, Қазақ КСР-ның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері. 1953 жылдың 10 қаңтарында Қостанай облысы Амангелді ауданының Батпақары ауылында дүниеге келген. Қостанай қаласының құрметті азаматы, Амангелді ауылының құрметті азаматы. 1970 жылы Амангелді орта мектебін бітірген. Мектептің қоғамдық және мәдени өміріне белсене қатысқан ол, орта мектепті бітірген соң Жамбыл мәдени ағарту училищесіне оқуға түсіп, 1973 жылы қызыл дипломмен тәмамдады. Училищеде тәлім алған жылдары көркем өнерпаздар ұжымдары арасында өткен Жамбыл облыстық фестивалінің 3 дүркін лауреаты атанған. 1970 жылдан бастап Жамбыл облыстық филармониясының Алатау эстрадалық ансамблі құрамында өнер көрсетсе, 1972 жылы Қазақ КСР-ның 50 жылдығын мерекелеу күніне байланысты Жамбыл облысы Жуалы ауданының Қызғалдақ ансамблі құрамында Мәскеу қаласында өнер көрсетті. Ал 1973 жылы Арқалық қаласының Шохан Уәлиханов атындағы орта мектебінде ән күй пәнінен сабақ бере жүріп, Шертер фольклорлық этнографиялық ансамблінің құрамында жұмыс істеді. Аталған мектепте балауса ән би ансамблін, Арқалық қалалық мәдениет бөлімінде Торғай толғауы халық аспаптар ансамблін құрды. 1980 жылы Торғай облысының Қима аудандық мәдениет бөлімін басқарып, осында Гүлдәурен халық аспаптар ансамблін құрды.
ансамбль қысқа мерзім аралығында облыстық фестивальдің лауреаты атанды. Сол жылы Қалибек Дерипсалдинге Қазақстан Республикасының халыққа білім беру ісінің үздігі атағы берілді. 1982 жылы Амангелді аудандық мәдениет үйінің көркемдік жетекшісі болып қызмет атқарып, осы жерде Торғай толқыны халық аспаптар ансамблін құрды. Бұл ансамбль республикада ғана емес, шет елдерде де танымал болды. Сонымен қатар Амангелді ауданының Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектепте «Көктем гүлі» атты ән-би ансамблін құрды. Әр жылдары Қазақстанның бірнеше қаласында жеке шығармашылық кештері ұйымдастырылған Қалибек Дерипсалдиннің 1993 жылы «Көктем қыздар», «Домбыра сазы ерке құсым», 2003 жылы «Айлы түнде», 2007 жылы «Торғай әуендері» атты әндер жинақтары және 2014 жылы «Қимадым ғой» атты партитуралық әндер жинағы жарыққа шықты. 150-ден аса әндердің және 5 күйдің авторы Қалибек Дерипсалдиннің әндерін Қазақстан Республикасының халық әртісі Нұрғали Нүсіпжанов сынды үлкен әншілермен қоса танымал жас әншілер Мейрамбек Беспаев, Досымжан Таңатаров, Нұр Мұқасан тобы, Есет Сәдуақасов және тағы басқалары орындайды. Енді сіздің атағыңызды білеміз, әндеріңізді білеміз, бірақ өзіңіздің жүзіңізді бүгін бірінші рет көріп отырмыз, танысқанымыз өте қуаныштымыз және алдын ала біздің Маңғыстаудан келген творчестволық коллективке келісім беріп, алтын уақытыңызды қиып, бізге сұхбат беруге мүмкіндік тудырғаныңыз үшін рахмет айтып қоямыз Маңғыстау халқының атына. Енді студияға қош келдіңіз. Бүгін Қостанай қаласындағы сұхбатымызды сізден бастайын деп отырмыз. Жалпы енді сіздің әндеріңіз Құдайға шүкір, Аллаға шүкір бар, әр жерлерде концерттеріңіз беріп жүрсіз, бірнешелеген әннің авторысыз, қазіргі сөзбен айтқанда хит әндердің авторы екеніңізді білеміз. Енді жалпы Қалибек ағаның ең алғашқы әні қай ән еді? Қанша жаста жаздыңыз және ән шығарып сазгер болуға не себеп болды? Негізі мен анам үлкен өнер иесі болған. Бізде Қостанай Торғайда ертегіде колхоз совхоз театры болған соғысқа дейін. Сонда менің шешем жаңағы Нұрхан Ахметбектің қарамағында әнші болып, жыршы болып, термеші болып қызмет істеген. Екінші енді өзімнің әкемнің туған інісі Кенжеғали Жұмабаев деген кісі атақты дәулескер күйші болған. Мына Дина Нұрпейісованың кейін Қазақстандағы декадада үшінші орын алған домбыра тартыстан. Сол өзімнің туған ағам Ораз Қожасов деген Қазақстанға белгілі дәулескер күйші, мынау профессор Қазақстанның халық әртісі Қобыш Мұхиттың шәкірті туған ағам. Осы үшеуінің мен өнерін жалғастырушымын. Аталық жағынан да аналық жағынан да келіп жатыр. Енді сарадырдың бойында аққан бала жағасында жайқалып өскен қора шоқай жазар сәбек баба қайлар маздап шалқып басында жанған шора туған елге ән мінекей сыйлап қайтам сарадырдың төсіндей тебіренсем елім ай шерім ай сарыарқаның бесігі ән тербелген сарадыр асып өскен қырында бейне теңіз жайлауында қоздаған қойы егіз дастарханы жайылып ақ бейілімен келіндері сапырған сары қымыз сарадарым сарыарқаның
есігі ән тербелген сарадан. Мен негізі мені музыкаға дәріптеп өсірген Амангелді орта мектебінде музыка пәнінің мұғалімі Қазақстан халық ағартушысының осы қызметкері Аманбай Мұқышев деген ағамыз мені тәрбиеледі мектепте бірден 10-шы класқа дейін. Соғысын тәрбиесімен мен Жамбылға барып оқуға сұп училищеге. Одан кейін оны қыз дипломмен бітіріп Алматы консерваторияда оқыдым. Мынау мінекей мен сол жаңа Аманбай Мұқышев деген ұстазымның кітабы. Ағамыз мені тәрбиелеген осы кісі. Енді сол бітіргеннен кейін енді елге келіп қызмет істеп мен өзім негізі спецім қобызшымын. Прима қобыз, қыл қобыз. Оқығаныңыз? Иә. Артына контрабас қобыз оқыдым да, әрі домбыранда жақсы тартамын, мынау баянды да өте жақсы тартамын. Мақтанғаным емес. Бірақ сол келе-келе 67-ші жылдан бастап мен ән жаздым. Оқимын мен. Ол кездегі әндерімді ұмытып қалдым, сақтағы балалық кездегі. Сөйтіп жүргенде алғашқы әндерім «Қимадым ғой» деген ән жаздым. Мынау менің партия туралы жинағым міне. «Қимадым ғой» деп аталады. Алғашқы әніңіздің құрметіне қойған екенсіз. Мұнда 23 ән Қазақстан халық аспаптар оркестріне арналған партия тура бәрі. Осы партия тураның арқасында мен үлкен жетістікке жетіп отырмын. Ол «Қимадым ғой» деген ән мен шынына келгенде композитор айтады ғой, өзім жарыма шығардым, әйеліме шығардым деп жаңағы. Мен де соған ұқсап, өзімнің әйеліме шығарған әнім бұл. Ол кісінің есімі? Есімі Айша Мәделқызы деп салды келіні. Ол кісі де музыкант па? Жоқ, медицина саласының қызметкері, зейнеткер. 10 жыл бір класта бірге оқыдық. Ең алғашқы махаббат басталады бардадан болған еді. Ана орысша айтады ғой, одна любовь деп. Әбден. Сол бір әйелмен өміріміз өтті ғой. Еліктің үркек ұлағы менің, сезімінің тұма бұлағы менің. Көркіңнен бауырап көңілімді жаула, көңілім саған құлады мені. Тағдырдың жолы әрқалай, қимадан бедің қалғамай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіне қарай тартады. Күлім деп сен өзіңе қарай тартадай. Самал мен абар дірілдей демін, қиманың көркем күліндей менің. Армандай ару қайда жүргенсің, қыран көзіме үрінбей менің. Таңырдың жолы әр қалай, қимадан бедің қалғамай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіңе қарай тартадай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіңе қарай тартадай. Байжанды беймаза жалған, бір шаттық әуен мазаны алған. Кеудеме тәтті сыйлаған арман, бір бейне сенсің қимада қалған. Таңдырдың жолы әр қалай, қимадан бедің қалғамай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіңе қарай тартадай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіңе қарай тартадай. Тағдырдың жолы әр қалай, қимадан бедің қалғамай. Күнбағыс көңіл күлім деп сені өзіңе қарай тартадай.
деп сен өзіңе қарай тартады ай қимаға қарай тартады ай өзіңе қарай тартады Енді осы қимадым қойдан басталған сіздің қазір қанша қоржыңызда шығарма бар? Мен қоржымда енді айтайын 150-ді қазір 160-170-ге кетіп қалды енді. Әнім бар. Ішінде Қазақстанға белгілісі. Қазақстанға белгілі. Жұлдыздар орындайды. 15 әнім бар енді. 15 әніңіз бар. Ол явно енді. Ал енді екі-үш күйім бар. Сосын мынау джазбай оркестрге жазылған шығармам бар. Сосын оркестрге арналған партиям бар, папурим бар. Жаптудай жамар емес енді. Енді Қазақстанның әр қалаларында сіздің концерттеріңізді көріп жүрміз. YouTube'dan қарасақ та, болмаса телеарналардың барлығын архивінде сіздің әр қалаларда концерттеріңіз бар. Енді жалпы қазіргі мәдениетке қолдауға көзқарасыңыз қалай? Мәдениет қолдау біздің енді Қостанайда күшті. Өте күшті. Ола дейтін себебім, мен Алматыда мысалы, айтайын сізге, 19-шы жылы, 18-шы жылы, Алматыда менің жеке концертім өтті студенттер сарайында.
қолдаушы. Оның бәрі қолдаушысы мына Қостанай облыстық әкім мен қалалық әкім және облыстық мәдениет басқармасы. Тамаша. Иә, өздері оркестр бір өзім ансамбль, мирас ансамблі. Соны осы Қостанайдың әншілерін сол Алматыға апарып, іші мына Қазақстандағы белгілі әншілер емес пе? Солардың бәрін қаражатын төлеп, соны өткізді. Өсіріп өздерінде мәпеледі, өмірден сырын береп жеттереді. Жеткісем ұрпағыма сен арқылы арманым алдан күткен әкелерді. Сәуле боп құйылар санаға бер ұқсайтын далаған арайлық таңы болса екен әкенің тірегі балаға, әкенің тірегі балаға. Арайлық таңы болса екен әкенің тірегі балаға, әкенің тірегі балаға. Алыпты ісің болса атқаратын, айтылып ел аузында жатталатын. Ұл мен қыз болғайсыңдар ұлағаттың, балы менің балам ғой деп маттанатын. Сәуле боп құйылар санаға бер ұқсайтын далаған арайлық таңы болса екен әкенің тірегі балаға, әкенің тірегі балаға. Арайлық таңы болса екен әкенің тірегі балаға, әкенің тірегі балаға. Ұл мен қызым сүрінбегін, түсінер ақ тілекпен сырым дедім. Ойлау мен өздеріңді ұмыт болдау, аналаңсыз жүрген кезім бұрын менің. Сәуле боп құйылар санаға бер ұқсайтын далаған арайлы әкенің тілегі балаға, әкенің тілегі балаға. Сәуле боп құйылар санаға бер ұқсайтын далаған арайлық таңы болса екен әкенің тілегі балаға, әкенің тілегі балаға. Арайлық таңы болса екен әкенің тілегі балаға, әкенің тілегі балаға. Астана қаласында өткізгеніңіз ғой? Былтыр ғана апрель айында Астана қаласында, онда да міне облыстық әкімшілік пен қалалық әкімшілік және облыстық мәдениет басқармасы мен Астана мәдениет басқармасының қолдауымен конгресс холда жеке концертім өтті. Осы Қостанайдың оркестрі бар, әншілері бар. Енді осы Қазақстанның көп жерлерінде концерт қойыпсыз, бірақ біздің Маңғыстауда. Маңғыстауда енді концерт қоймаған екен. Атыраудаңыз бар ма? Маңғыстау ортада ғой. Мен мынау Атырауда қойдым Дина Нұрпейісова оркестрімен. Орақ Жауырып деген ағамыз үлкен кәсіби өнер иесі. Сосын Оралдағы филармонияның оркестрімен қойдым. Дирижері Еркін Нұрымбетов білесіз ғой, Қазақстанға белгілі. Соның ортасында мына Маңғыстауға мен сол жолым болмай. Сонда мен бас дирижер Рахат деген досым бар енді. Мадриев. Иә, сол өте талантты дирижер. Сонымен сөйлесіп жатырмыз енді, қашан болатынын білмеймін, бірақ түбі Алла тағала бұйырса қойып қалуымыз мүмкін.
Енді мынау Мейрамбектің орындауында көп танымал жұлдыздардың орындауында әндеріңіз бар. Жалпы ән сатасыз ба? Мен өмірімде ән сатып көрген жоқпын. Ән сатуға көз қарасыңыз қалай? Дұрыс па әлде? Жоқ, ән сатуға мен қарсымын. Ән сатып күн көрмей қойдым. Қазіргі жас композиторлар айтады, жас сазгерлер, жалпы олар коммерсанттар ғой олар. Мен солай деп ойлаймын. Олар коммерсант компаниялар. Егер әнді сатып, оны бағаламаса, оның құны болмайды. Әркім бір орындап кетеді, олар бір орындап кетеді, екінші адам орындамайды оны. Өйткені әнші анаған ақша берді, аранжировщикке. Аранжировщик болса, ешкімге бермейді. Әнші ешкімге бермейді. Сіздің әніңіздің таралу аясы бітті. Бір әншімен ғана қалады. Бір әдіс болмайды, ол болмайды. Ол дұрыс емес. Қарсы, мен қарсымын. Бірақ ол оның жасаған аранжировщик мысалы бір әнші айтады да қалға айтпайды. Оның керек емес. Екі ай тойда хит болды. Иә, болды. Содан кейін өшеді ол. Сол себептен ән сатуға мен қарсымын. Қостанай, Қостанай, жолың тұр өзіңе басамай. Сағыныш жанымды өртейді, самұрап өткен түн асқанай. Қостанай, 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 қайда сол анайлы жас жанай. Жүрекке орнатқан бейнесің. Қостанай, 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 мөп-мөлдір көңілдір аспанай. Қостанай, сен жақты ойласам, көзімнің күл болар жасқарай. Қостанай, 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 қайда сол алайлы жас жанай. Жүрекке орнатқан бейнесің. Орнаққан бейнесің, келінің алауы тастамай. Қостанай, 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 жолың тұр өзіңе басқармай. Сағыныш жанымды өртейді, самырап өткен күн асқармай. Достарай, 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 қайда сол арайлы жас жанай. Жүрекке орнатқан бейнесің, келемін алып басқармай. Мені әндерімді сұрап айтып атыр. Мына кім Сәкен Майғазиев айтып атыр, адамдар ақылдарды атпаңдар. Мейрамбек Бесбаев айтып атыр, Досымжан Таңатаров айтып атыр, анау Есет Садуақасов айтып атыр, анау кім Сүлеймен Ибрагимов айтып атыр мысалы. Солар мен кім Ұлжан Айнақұлов айтып атыр. Даже тіпті мына Қазақстанның халық артисі Нұрғайын Сүзжанов айтады. Сонда мысалы мені Алла сақтасын, мен әнім сатып болған жоқ.
Жалпы бизге Алла Тагала энчигин берди, тегин берди, бизди калкка тегин таратты. Калкка соң тегин бериңиз. Жүрөктөн чыккан нерсени тегин бериңиз. Мхм. Жалпы баарлык бийликти, каражатты үйүп төгүп колуңузга бере салса, кандай кызмат аткарар эдиңиз? Өнөргө салар эдим. Баарлыгын. Баарлыгын да өнөргө салып, мына Костанайдын, Торгайдын компанияларын дамууна өркендеуіне үлес қосар едім. Бақшан Байқадам, Әбдіқат Есіпбаев, Болат Хамзин, Бақшан Сәуекен, Алтай Сейтқасын, Ғалымжан Құрманов сияқты Торғай Қостанайдың талантты композиторларына соған жұмсар едім бәрін. Егер қолыңызға бәрін мақсат болса, иә. Онсыз да мен біраз кітап шығардым. Мен осы Қостанай Торғайдағы композиторларды дәріптеу үшін негізі. Олар бірнеше кітап шығардым. Мына Қостанайдың Торғайдың композиторы Бақшан Байқадам, Әбдіқат Есіпбаев бастаған композитор қалғандарының бәрі сол екеуінің шекпенінен шыққан ізбасарлары шәкірттері. Солардың басы сол кісілер бастады. Басы сол екеуі, қалғандары ізбасар. Мен аңсаған өмірімсің Көк тұрғын марасынан шыға келіп Көлбіңдеп көз алдымда не қып жүрсің Өзіңді отырағай танып ішім Қояр ем шарап болса қанып ішім Туған ба қасиетіңді тану үшін Туған ба өмір бойы жану үшін Жану үшін Менің де қызықым бар өтті езім Әлі де қасқалайды отты көзім Жанымды қараңғым Сар кезде сәуле боп шырасай кеттің өзің Өзіңді отырамай танып ішім Қояр ем шарап болса қанып ішіп Туған ба қасиетіңді танып ішім Туған ба өмір бойы Шама қайда жүрсің тез көрінмей Көздерің құралайды көздеріндей Дүние жап жарып боп кетті мүлдем Жиырмаға жаңа шыққан
kalan kezlerimde özümde oturamay tanbışım koyarım şarap bozay hanbışım tuğam bakasiyetinde tanmışım tuğam bağımır Harap olsa kanı bişip tuğan bakasiyetinde tanmışın tuğan bağımır uyma canmışın canmışın. Енді өзіңіздің бірнеше шәкіртіңіз бар ғой өнерпаз. Бірақ соның ішінде композитор шәкірттеріңізді айтыңызшы, ән жазатын. Композитор шәкірт Жанат. Сізге еліктеп ән шығару үстінен. Жанат Темірова қазір республикаға белгілі. Атақты Ақшағалы әнін. Ақшағалы әнін шығарған. Сосын мынау кім мынау Азамат Мұқат деген шәкірт мен өзім тәрбиелеген. Сосын Дерпсадына өзімнің інім Жарқынбек сондай азаматтар бар. Жаман емес. Ал Қайрат аға туралы Қайрат Нұрғазин со менің әнімді өсіп айтып өскен жігіт қой. Онда мен өзім тәрбиеледім десем артық емес. Талай оның несіне мен жағдай жасаған адаммын, көмектескен адаммын. Торғай үшін екеуіңде бірдейсің ертілікеш дамылтының көрмейсің ахаң жахаң секілді ойлап ел қамын ахаң жахаң секілді ойлап ел қамын қажет болса өзіңді делемесең торғайдай тасыған есілді есілген кеудесі ғашығын ел бағын өсірген сән берген қалаға дем берген далаға айналдым сендерден аяулы жанаға сән берген қалаға дем берген далаға айналдым сендерден аяулы жанаға азаматқа халқың аян бағасы тілекші ғой дархан торғайы даласы өздеріңе еліктейді жас ұрпақ өздеріңе еліктейді жас ұрпақ еліктейді бүкіл торғай баласы торғайдай тасыған есілге айналдым сендерден аяулы жанаға сән берген қалаға дем берген далаға айналдым сендерден аяулы жанаға ардақтаған бүкіл тұрғай өлекесі
azamattın ел бастаған сергесі бірі торғай бірі есіл секілді бірі торғай бірі есіл секілді туған жердің егіз ұлы еркесі торғайдай Sendirdin ayağlı canağa Sen birgin kalağa Din birgin dalağa Aynaldım sendirdin ayağlı canağa Енді, мынау сіздің әндеріңіз, концерттеріңіз, CD-дискілеріңіз көріп отырмын, бірақ соның ішінде мына үлкен еңбегіңіз, осы туған өлкеңізге арнаған 2 томдық. Мына мына бірінші том мына Торғай әуендері деген мінекей. Торғай әуендері. Мында Торғайдың ғана жаңағы Ахмет Байтұрсынов, Бақшан Байқадан бастаған. Композиторлар. 35 композитор мында. Енді екінші томын шығардым мында. Мен енді Қостанайға көшіп келдім ғой. Сөз бар емес пе қажетің суын ішсең сол жерің жырын жырла деген сол қостанайдың жырын жырлап мінекей қостанайдың да композитін әбілақан тесбаев бастаған қостанайда да мықты композиторлар бар солардың қосып тобыл торғай әуендері деген екінші кітабын шығарды тамаша осының ішінде жаңа өзің айтқан қайраттың бес алты әні ма соны кіргіздім Енді сіз
sizge arnayı Маңғыстаудан, но негизги максатыбыз ошо сазгерлер, акындар касымызда жүргөндө, колумузда турганда бир астына ат мингизип жибеге шапан жолуп тастамасак да, ошо эфир аркылы казиргі қалың қазаққа насихаттау кетти. Енді сол арманымыз ағаларымыздың арқасында орындалып, Маңғыстау телеарнасындағы осы сөз бен саз бағдарламасы бір жыл сайын, алты ай сайын DVD дискі болып жинақталып Алматыдан шығып жатыр. Соның бірінші шығарылымы, екінші шығарылымы және үшінші шығарылымы сіздің жеке архивіңізге естелік ретінде табыстаймыз. Рахмет. Оның қайтарым ретінде сіз маған тобыла өндірген, тобыла тұрғай өндірген десеңіз. Мына кітабымды берейін деп отырмын, өйткені бұл да Қостанай мен Торғайдың композиторлары емес. Мында Қазақстанның композиторлары Қостанай туралы жазған, Торғай туралы жазған әндер бар. Мынау Шәмші Қалдаяқ, Арқалтын Ақтаңы, Ескендір Қасанғалиев Қостанай туралы керемет әні бар. Сондай ұлы композиторлардың әндері Қостанай мен Торғай туралы әндер. Осы кітабымды Маңғыстау топырағының азаматы өзіңізге тапсырып, сол елге біздің Қостанай Торғай топырағынан тарту деп есептеймін. Ай, сау болыңыз. Алла разы болсын. Торғай табыс тілеймін. Құрметті көрермендер, біз осы Қалибек Дербісәлин ағаның әндерін қанша сағат жырласақ та, қанша сағат айтсақ та артық болмайды, бірақ бізге берілген уақыт осымен әзірге тәмамдалып келе жатыр. Сондықтан сізге үлкен рахмет айтамыз. Алдағы уақытта да жазарыңыз көп болсын. Әмин. Жүрегіңізден шыққан әндеріңіз қазақтың, тегіс қазақтың жүрегіне жете берсін деген тілек. Өздеріңізге сәт сапар. Бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз. Құрметті телекөрермендер, осымен сөз бен саз бағдарламасының Қостанай телеарнасындағы түсірілімін аяқтаймыз. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.